Бүгін Еуразия ұлттық университетінде публицист профессор Ғаділбек Шалахметовтың 75 жылдығына арналған ғылыми конференция ұйымдастырылды. Осы мерейтойға орай Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті мерейтой иесіне күлтегін төсбелгісін тапсырды. Жиын барысында профессор еңбек жолында түйген ойларымен бөлісті. Айта кетейік, Ғаділбек Шалахметов кеңес кезінен бастап қазақ телевизиясының дамуына зор үлес қосты. Тәуелсіздік алған тұста тұңғыш президенттің алғашқы баспасөз хатшысы қызметін атқарды. Мемлекетаралық МИР телерадиокомпаниясының негізін қалады. Тілшілікпен қатар қоғамдық жұмыстарға атсалысып, үшінші шақырылымда мәжіліс депутаттығына сайланды. Еңбек жолында талай жауапты істі игілікпен атқарған публицист профессор бүгінде шәкірт тәрбиелеуде. Мен жас кезімде жастар редакцияда құрдастарды бастағам жұмысымды. Сонда мен енді сол 20-25 толғанда айтқан едім. Журналистің ең керегі өтірік айтпау. Болды. Қалған енді ондай бәрлігі келе қояды. Әлі қазірде соны қарап тұрмын да жас журналистке қуанып тұрмын.